Сондай бір тамшыдан жараттық та, тамшы, иә. Халақаху. Сол тамшы 40 күн, 4 ай өткеннен кейін сол тамшыға жан береді. Соған құлақ береді, соған көз береді, соған қол береді, соған аяқ береді. 4-ші айы соған келіп рух үрлейді. Содан анасының ішінен шыққан кезде Алла Тағала ең бірінші несін ойлайды? Қарнын ойлайды. Жыламасын деп Алла Тағала оған анасының омырауын сүтпен толтырады. Сөйтіп дүниеге келген бойы Алла Тағала бізді құрметтеп жатыр. Қараңыздар, біз келместен бұрын міне көзімізді ашып, енді дүние есігін ашып жатқан кезде Алланың бізге берген тәтті сүтін іштік бәріміз. Уалақад фаддална каррамна бани адам дейді. Аллах Тағала айтады, біз адам баласын құрметтеп қойдық дейді. Біз құрметтедік дейді адам баласын. Алла бізді құрметтеп жатыр.